Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейхан, ұлттық Алашорда автономиялы үкіметінің төрағасы, халқымыздың тұңғыш саяси партиясы, Алаш партиясының жетекшісі, 20-шы ғасырдың басында ұлт тәуелсіздігі үшін күрескен мемлекет қайраткері. Ол қазіргі Қарағанды облысы Ақтоғай ауданына қарасты Қаратал ауылында дүниеге келген. Бұл талай тарихи тұлғалар туған киелі өңір. Ақтоғай елі Алаштың көсемдері Әлихан Бөкейхан, Әлімхан Ермек, Бақбайдың жақыны дүниеге келген. Әсет Найманбайұлы, Манарбек Ержанұлы, Күләш Байсейітова, Аққыз Шашубай, Дауя Хамзин сияқты өнердің ордасы. Әлихан Бөкейханның маңайының бәрі дарында, тектіден тек сұхбаттың қазақтың мәтелі бар ғой. Өте дарында адамдар бәрі де. Осылардың біреуі бәрі де өлең шығарады. Жазба неменен де сурет те салады. Сондай өте дарынды адамдар. Негізінде енді осы әулеттің бүкіл тарихын білетін жаңағы Райым Жанақсақалдың баласы Сырым Бөкейханов немересі туған. Сол кісі жазып кетті. Нельзя о прошлом позабыть деп мен оны 93 жылы аударып, өткен күнде белгі бар деп аударып кітапқа шығардым. Әлихан Бөкейханның өскен ортасы нағыз этнофольклордың ортасы болатын. Жастайынан бұлар қазақтың мәдениетін, әдебиетін және де қазақтың ауызша әдебиеті мен шежірені бойларына сіңіріп өсті. Арғы ата-бабаларының Шыңғыс тұқымынан бастап мынау Барақ Сұлтанның өзінің ата-бабаларының бүткіл шежіресін, тарихын біліп, осы негізде ол Әлихан Бөкейханның шежіреге байланысты өте көптеген ғылыми еңбектері бар. Әлекеңнің тағдырының туған жермен байланыстыратын оқиғалар көп. Соның біреуі 1848 жылы Қоянды жәрмеңкесі ашылған кезде Ташкеннен оңтүстіктен келетін саудагерлердің барлығының керуен жолы Балқаш көлін айналып өтіп, Әлекеңнің туған Жекежал қыстағының үстіменен Қарқаралыға одан Қоянды жәрмеңкесіне одан бар омбыға тірелген екен. Яғни Әлекең Қарқаралыда 7 жыл оққанда, омбыда 8 жыл қызмет жасағандағы саяси көзқарасының қалыптасуына 7 жасынан бастап 70 жасынан дейінгі жаңағы керуен жолыменен жүріп өткендегі жол өмір жолына айналған болар деген оқиға. Ал енді Әлекеңнің туған жерінің төңірегі қаптаған қола дәуірінің жақпар тастары, таңбал тастары. Әлекеңнің ауылының жанынан басталатын өзеннің өн бойы түрік ескерткіштері. Ал енді Бегазы қорымы қоз көш жерде. Ендеше Әлекең осының бәрін балалық шағында көріп өскендіктен де кейін де Әлекей Марғұланды тауып іздеп оны бауырына тартып Әлекей Марғұланға Қазақстан орталық археология экспедициясының жұмысын Бегаздан бастау тапсырған шығар деген дерек туады. Көптеген алаш зиялылары сынды Әлиханның да туған күніне қатысты деректер әрқилы. Бірде 1866 жылғы 5-ші наурыз деп айтылса, бірде 1970 жыл деп көрсетіледі. Бұрын мысалы 1870 жыл туған деп келген. Алайда 1988 жылы біздің жерлесіміз қарағандылық Қабылсаят Әбішев Мәскеуде аспирантурада оқып жүргенде мынау бас басқарманың құпия архивінен Әлекеңнің біраз құжаттарын алып келді. Соның ішінде Әлекеңнің өзінің толтырған анкетасы бар екен. Түрмеде ең соңғы жауап алғанда Бутырка түрмесінде. Сонда қолымен жазылған. Ол қазір Ақтоғай музейінде тұр. 1866 жылы туғанмын деп жазылған. Тоқырауым болысының 7-ші ауылын деп жазылған. Хан баласында қазақтың хақы бар еді. Тірі болсам қазаққа қызмет қылмай қоймаймын деп серт берген қайраткер атақты Шыңғыс ханның ұрпағы. Жоштан тарайтын төре тұқымы. Арғы атасы белгілі Барақ Сұлтан. Қазақтың соңғы хандарының бірі Бөкей сол Барақтың баласы. Ал Бөкейден Батыр, одан Мырзатай, Мырзатайдан Нұрмұхаммед, одан Әлихан туады. Тектіден тек туады дейді ғой. Шыңғыстың жошының ұрпағы мейленді. Жош ұлысына 850 жыл тақат болды. Енді Шыңғысханның біреулер Шыңғысханның 24-ші ұрпағы дейді, біреулер 22-ші ұрпағы дейді. Мен өзімнің білуімде 22-ші ұрпағы Әлихан Бөкейханов. Тек қана бұл өзінің атасынан ғана дарымаған тектілік, нағашыларынан да. Бұның кәдімгі нағаш атасы Мамай Батыр, әкесі анасы Мамайдың қызы Бегім ханым. Ол Бегім ханын Әлихан Бөкейханмен тағы бір нәрсе байластыратыны, Әлихан Бөкейханмен Шәкәрім Құдайбердіұлы туған бөле екеуі. Бұлардың да соны есептеген кезде Құнанбай әулетімен жақындығы бар.
Degim ханым. Ол кісі де өте сауатты, бірнеше тілде сөйлей жаза білген кісі. Өз маңайындағы, өз ауыл маңайындағы ауылдардың жастарын оқытуға, оларды өнерге, еңбекке, неше түрлі кәсіпке үйретуге бар күшін салған керемет кісі болған. Мысалы 1906 жылдың қысында Әлихан Бөкейханды мынау омбыдан Семейге келе жатқан жолда Павлодар түбінде тұтқындап, Павлодар түрмесіне жапқанда сол Әлиханды босатып алуға бар күшін салған осы Әлиханның туған анасы Бегім ханым болатын. Ол тіпті омбыға арнайы өзінің бүкіл қымбат киімдерін патша тұқымы ретінде Шыңғыс хан әулетінің келіні ретінде жалтырап киініп, мына дала генерал-губернаторы оның қабылдауына кіріп, сөйтіп Әлиханды босатып алуға атсалысқан өзінің туған анасы Бегім ханым болатын. Әлихан жасынан алғыр болып өскен. Әкесі оны Қарқаралыдағы молданың оқуына берген. Бірақ кішкентай Әлихан молданың оқуына қанағаттанбай қаладағы 3 сыныпты мектепке өз қалауымен ауысқан. Бір деректерде Әлихан болғанын 6 жасқа дейін сөйлемегендігі жазылады. Ал 6 жаста ол кездегі 19-шы ғасырдың ортасынан кейін балаларын молдаларға беріп оқыта бастаған. Ал оған дейін бұл сөйлемеген. Бірте-бірте 6 жасқа келген кезде ғана сөйлеген. Ал сол кезге дейінгіні бұны кемтар болып қалды, енді бұл сөйлемейді деп ойлаған, бірақ 6 жасқа келген кезде сөйлеген. Әлекең анасы Бегім ханның құрсағынан әлде бесіктің жөргегіне түскенде кіндігі кесіліп, сүндеттеліп туған екен. Бұл Әлекеңнің табиғи жаратылысындағы биологиялық құбылыс болса керек. Ал енді Әлекең жас кезінде балалық шағында бойы өте тез шапшаң өскен дейді. Оны төре тұқымынан дарыған тектілік деп бағаласақ, ал енді Әлихан балалық шағында балуан болыпты. Жауырын жерге тигізбейтін, балалар шақ келтірмейтін. Тіпті студент болып жүрген кезінің өзінде Петербурда балуан тасты көтеріп атақ шыққан екен. Бұл Әлекеңнің әйгілі Көкжал Барақ батыр бабасынан дарығандығы болуы мүмкін. Бұл оның ата бабасынан қанмен келген батырлық белгісі болса керек. Мұхтар Әуезовтің жары Валентина Әуезова өз естелігінде. Бөкейханов бұлардың көсемі. Ол сондай сұсты, мысы басым адам. Ленинградтағы біздің үйімізге келерде Мұхтар сондай қатты әбігермен дайындалатын. Оның алдында балаша елпек қағатын. Менің де бетіне қарап сөйлеуге батылым жетпейтін. Қорқатынмын деп Әлиханның бойындағы ханға тән ерекше қасиет болғанын көрсетеді. Төре тұқым болғандықтан осы билікке араласуы меніңше өз ата-бабасынан, үйінде отбасынан берілген секілді. Әлихан отбасында 6 бала, соның үлкені Әлихан, Әзихан деген, Нұрбек деген сіңілісі бар, Сымахан деген бар. Барлығында төре деп қосылып айтылады. Ал тек қана Әлиханда ғана төре деп қосылып айтылмайды. Әлихан мынау Қарқаралыдағы оқып жүрген оқу орнында дейін Нұрмұхамбетов фамилиясы болған. Әкесінің атында кейіннен омбы училищесіне түсіп, соны аяқтап, Петербургқа баратын кезде фамилиясын өзгертіп, Бөкейхан деп өзгерткен. Және де Оф деген жоқ, Бөкейхан. Әлихан Бөкейхан деп жазған. Ата бабаларының ішінде ең алдымен әрине Көкжал Барыққанды айтуға болады. Кезінде Көкжал Барыққан ол қазақ хандарының бірі болған. Екіншіден ол кезінде сол кіші жүздің ханы болған Әбілқайырды өлтіруге тікелей қатысы бар кісі. Сол Барыққаннан тараған ұрпақтан кейін Бүкей деген сол 1816-1818 жылдары Орта жүздің ханы, Орта жүздің ең соңғы хандарының бірі болған Бүкей тұр. Міне Бүкейден тарайтын ұрпақтардан Мырзатай, одан кейін Әлиханның өзінің әкесі Нұрмұхамед, Нұрмұхамедтен Әлихан, сол Нұрмұхамед әулетінің ішінде Әлихан ең тұңғышы. Әлихан хан сұлтандардың ұрпағы болғасын халық алдында өзін айыпты сезінеді. Елді демократиялы мемлекетке айналдыру арқылы ғана қазақ өзін өзі билеуге қол жеткізеді деп санайды. Осы жолда аянбайды. Әлихан Ермеков. Ол кісі Петроград университетінің орман ағаш факультетін тәмамдаған. Заң факультетіне Ленинмен бірге экстернат болып, емтихан тапсырған. 9 тілде еркін сөйлеп жаза білетін. Біздің ақыл-ойымыз тоқырауын өзендей болса, Әлихан Бөкейханов Балқаш көліндей дария еді ғой деп жазған. Өзінің ағасының баласы Қасымға сен кооператив аш. Есік терезе жасайтын цех аш. Сөйтіп Қарқаралыдан несиеге тауар әкеп дүкен аш деп тапсырма берген. Өзіне тете інісі Әзіханға
өзіңнің екі бөлмелі үйіңнен мектеп ашты екен. Әзіханның сол ашқан мектебі, 22 жасқа мектебі 1939 жылға дейін бала оқытқан екен. Ал енді Смахан төреге елдің қолында сиырдың сүтінен көп нәрсе жоқ. Сен сол сиырды сүт жинатқызда май зауытын ашты екен. 1925 жылы ашылған май зауыты 1930 жылға дейін жұмыс істеп тұрған екен. Ал кенженесі Базылханға мынау игерілмей жатқан, іске аспай жатқан 4 түлік малдың терілерін жинап алып, тереңдеу цехын ашты екен. Базылхан да осыны ашқан. Заманымызға қазақ үшін өмірін, білімін жұмсап, ауыр жазаларға кіріптер болып, жанын қиып жүрген күллі қазақ халқына бірінші дерлік жан басшымыз Әлихан Бөкейхан. Ұлт көсемі туралы Міржақып Дулатұлы осылай деген. Өйткені сол кезде жастардың бәрі Әлиханшыл болған. Оның ұстанымы өзінің жақын бауырларына да дем берген. Енді Әлекеңнің өмірінде бір керемет сәйкестік. 1937 жылы Әлекең 27 сентябрьде атылды ғой. Ал 1918 жылы тура 27 сентябрьде Әлекеңнің анасы Бегім ханым қайтыс болды. Енді бір сәйкестік. 1866 жылы Әлекең 5 наурызда туған ғой. 1923 жылы 5 наурызда Әлекеңнің туған күнінде Сталин өлді. Боксының өмірінде осындай сәйкестіктер өте көп. Әлихан Бөкейхан ұлы соңына пендешілік ермеген тұлға екеніне мен көзім жетті. Мына Алматыда бір Даниилов деген болған. Сол адам ата хауанадан бастап, кім туралы не жазылса, соның библиографиясын жасаған екен. Соны іздеп бардым. Сол бір апта болып, сол екі бөлмесі бар екен, түгел жағындай библиография ақтардым. Содан шыққаннан кейін маған бір ой келді. Адамзат баласы дүниеге келгеннен бері адам ата хауанадан бастап, соңынан пендешілік сөздермеген бір адам бар ма екен деген ой келді. Соны ойлай-ойлай келіп, бір болса осы жалғыз Әлихан Бөкейхан пендешілік сөздермеген. Екінші, тағы да қазақ қанша сәтбаев па деген ойға келдім мен. Әлихан Степной Край газетінде жұмыс істеп жүріп, Яков Севастьянов есімді азаматпен танысып, уақыт өте досқа айналады. Кейін оның қызы Еленаны ұнатып, әкесінен бата алады. Яков Сергеевич, қызым саған Әлиханнан асқан жар табылмасын білемін, бірақ екеуіңде қиындықтарға дайын болыңдар. Сені қандастарың, күйеуі өзге ұлт өкілі екен деп мұқатса, оны ауылдастары орыстың қызын алды деп кінәлайтын болады. Батамды бердім, төзімді болыңдар деген екен. Осылайша 1901 жылы Әлихан мен Елена Омбы қаласында некелерін қияды. Әлихан Бөкейхан 30-дан асқанша үйленбей жүреді. Әйелі Елена Яковлевна Севастьянна, бұның қайын атасы дейміз ғой. Әйелінің жары, әйелінің әкесі, ірі жер иеленуші бай манап азамат болған. Бұл әйелінен бір қыз бір ұл қалған. Қызы Зейнеп деп қояды, орысша Елизавета. Елизавета Әлихан қызы Бөкейханна болады. Кейіннен ол қазақтың белгілі азаматы Смағұл Сәдуақасовқа тұрмысқа шыққан екен, фамилиясын өзгертеді де Елена Сәдуақасовна болады. Ол 1971 жылы дүниеден өтеді, соған дейін өте мықты дәрігер болады. Медицина саласында қазақтан шыққан тұңғыш медицина ғылымдарының докторы ғылыми атағын алып, бірнеше кітап жазып, сол Зейнеп Елизавета жазып қалдырған кітаптар осы күнге дейін Ресейдің медицина оқу орындарында ең құнды оқулық ретінде осы күнге дейін оқытылып келе жатыр. Зейнеп Елизавета сол 70 жылдардың ортасына дейін өте ауыр мынау ісік ауруына ұшырап қайтыс болғанға дейін әкесін мейлінше әкесі туралы естелікті сақтап қалуға бар күшін салған кісі. Евгений де, Петр де, Евгений өзінің тікелей немересі. Евгений 1938 жылы, яғни атасы атылғаннан кейін, бір жылдан кейін дүниеге келіп, ол не өзінің атасын, не өзінің туған әкесін есейгенше көре алмай, айтқанда орыс тілді ортада өсіп, не өзінің кім екенін, не қазақ па, не орыс па, не өзінің тегі Шыңғысхан ұрпағы екенін білмей өскен азамат. Одан кейінгі ұрпағы, одан туған енді Әлиханның шөпшегі Петр. Бірде осы қазақ теледидарына берген сұхбатында Мәскеуде мен өзімді не орыс санай алмаймын, Қазақстанға, еліме, туған елім, ата бабамның жеріне барсам, не қазақ екенімді біле алмай жүрген адасқан азаматпын деп. Бұл Әлиханның тікелей ұрпағының трагедиясы. Әлихан қарапайым өмір сүреді.
атылып кеткенде артында коммуналдық пәтерінен бір бөлмемен кітаптар, бір қатар қолжазбасы мен насыбай шақшасы ғана қалған. Бірақ ел үшін еңбек еткен оның рухы ешқашан сынбаған. Бұл туралы қызы Елизавета әкемді ұстауға сауалдап кіріп келген тергеушілерді көргенде ол саспастан: «Лиза, шай ғой, қонақтар келді. Бұл мәдениетті кісілер дәстүр аттамайды» деді. Олар үндей алмай қалды. Сол паузаны пайдаланып: «Кешіріңіздер, телефон шалуға бола ма?» деді. Олар рұқсат берді. Көршісі аса белгілі кеңес ғалымы трубканы алғанда: «Вася, мен ұзақ командировкаға кетіп барамын. Лизаны саған тапсырдым. Аманат» деді де маған қарап: «Лиза, сен анда мұнда жүгірме, одан ештеңе шықпайды. Бұл барса келместің командировкасы» деді сабырмен, деп еске алады. Әлиханның өзі соңғы рет 1937 жылдың шілде айында тұтқындалып, Бутырка түрмесіне жабылғанға дейін 30 жылдардың бас жағында оның бүкіл туыстары түгел қуғын сүргінге ұшырап, сол кездегі, қазір енді сол кездегі терминін айтсақ, Кеңес одағының түкпір-түкпіріндегі гулагтарға, лагерлерге айдалып кетті. Оның ішінде жалғыз ғана өзінің кенже інісі Смахан Төре сол 70 жылдарға дейін Кеңес үкіметіне жасырынып, тегі Нұрмұхамедов немесе Бөкейханов емес, Мұқанов. Өйткені Әлиханның әкесі Нұрмұхамедті кезінде елі Мұқан Төре деп атаған. Одан Смахан туған інісі Смаханның тегі Мұқан болып, сөйтіп бұл кісі сол 70 жылдардың орта шеніне дейін өмір сүріп, елді аралап, қаңғырып дегендей, жаяу аралап, Әлихан туралы тұңғыш қомақты естелік жазып қалдырған сол Смахан Төре болады. Әлихан Бөкейханды тергеудің кезінде сол Ақтоғай ауданынан 230-дан аса азамат қуғын сүргінге ұшыраған екен. Соның 30-дан асамы ату жазасына кесілген. Көбісінің сұрақ жауап: «Әлихан Бөкейханмен қандай қарым қатынаста болдыңыз?» Ол: «Халық жауы, Алаш партиясын құрды, мемлекетті төңкеріс жасамақшы болды» деген. Құтай деген баласы бір кезінде Қаныш Сәтбаевпен бірге геолог болған. Сосын енді зиянын тигізбейін деген оймен ол Ресейге қайтқан. Содан оны өмір бойы өте қиыншылықты өтті, өйткені оны мынау Сібірдегі уран кеніштеріне жіберіп, содан көп қиыншылық көріп, ауру болып солай. Сол Қытайдан Сергей дейді, осы кісіден Евгений Женя деген баласы болды, одан Петр деген баласы бар қазір. Оның өлімі әлі дерексіз. Енді ол анау Якутияда белгісіз жағдайда қайтыс болған дейді ғой. Негізі Сергейдің өзі керемет. Мына ұлы Жезқазғанда Қаныш Сәтбаевпен бірге болған ғой. Қаныш Сәтбаевтың тәрбиесін көрген, екеуі бірлесіп үлкен Жезқазған деген еліме керемет зерттеу еңбек жазған. Ұлы Отан соғысы кезінде Қытайды апарып тұрып, анау Оралдағы әскери зауытқа инженер қылып қойған ғой. Инженер пайдаланып, соғыс біткеннен кейін Сібірге Якутияға жер аударып жіберген. Тағдыры аянышты, сол жақта неден қайтыс болғаны белгісіз, күні бүгінге белгісіз. Әлихан туған жерден жер бұйырса екен деген сөзді жиі айтқан. Алайда оған да, оның ұл қыздарына да, немересіне де ата баба жерінен топырақ бұйырмады. Ал туыстары түгел Қарағандыдағы қорымда жатыр. Әлекең 1905 жылы өзінің болашағынан үміт күткен інісі Тәтіқан 25 жасында қайтыс болғанда, Бразилияда өсетін қарағаштың сәмбі деген дейді екі тұқымын әкеліп жаңағы мазардың ішіне отырғызған екен. Ол уақытта бейіттің сыртына түгіл ішіне ағаш егу дәстүрге енбегендігіне қарамастан, бұндай қадамға Әлекеңнің баруы бірінші орманшылық мамандығы болса, екінші туған жердің құнарлылығын жұртшылыққа танытып көзін жеткізуге дәйек болған шығар. Күні бүгінге дейін бір ғасыр 17 жылға дейін сол бәйтерек ағаш өсіп жайқалып өсіп тұр. Бүкіл қазақ ұлт көсемі деп кеткен Әлихан Бөкейханның денесі Мәскеудегі Дон зиратына жерленген. Ел аузында Әлиханның інісі Смахан Төре ағасын жоқтап, талды бейітке Әлиханның бас киімін көмген екен деген дерек бар.